Қазақстанда жоғары білімі жоқ азаматтарға ауыл әкімі болуға мүмкіндік берілмек. Ұлттық кеңестің мүшелері енгізген осындай ұсынысты президент қолдап отыр. Тіпті Тоқаев мұндай өзгеріс әкім болсам дейтіндер арасындағы бәсекелестікті арттыратынына сенімді. Билік әкімдердің сайлауын жүйелеп жатқанда Маңғыстау жұрты басқаға алаңдаулы. Мұнай 10-15 жылда таусылады, күнімізді қалай көреміз деп бастарын қатыруда. Президент Алматыдағы 5 адамның өлімімен аяқталған қайғылы оқиғаны да ұмыт қалдырмай оған түрткі болған қарыз алушы мен банк арасындағы міндеттерді айқындап берді. Дужновтан кейінгі өзгерістер, ауыл әкімдерінің сайлауындағы жаңашылдықтар мен тағы да басқа ұлттық кеңесте айтылған мәселелерді тілшіміз Гүлбағда Қайратқызы айтып берсін. Соңғы 2,5 жылда ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің 5 отырысы өтті. Әр жиында өзекті мәселелер талқыға түсет, мемлекет басшысы тапсырма береді, кейін оны орындау үшін арнаулы жоспар бекітіледі. Бүгінгі 6-шы отырыста да билік әдеттегісіне жаңылған жоқ. Тоқаевтың үкіметке берген тапсырмасында ауыл әкімдерінің сайлауы бар. Бұрын қазақстандықтар жоғары оқу орнын бітіріп, дипломмен ауылға деп ұрандататын еді. Енді жоғары білімсіз-ақ ауылға жол тартуға болады. Анау мынау емес. Әкім болу үшін. Биыл Қазақстанның 14 өңірінде алғаш рет ауыл әкімдері сайланды. 2000-дай үміткердің 730-ы орынтағына жайғасты. Әкім қаралар 4 жылда ауылдарын түлетуі тиіс. Ал басқару мерзімі аяқталғандар біртіндеп сайлана береді. Енді болашақ ауыл әкімдеріне деген талап жеңілдемек. Колледж сияқты арнаулы орта білімнің дипломы болса жеткілікті. Считаю, что такое нововведение усилит. Мұндай жаңашылдық жергілікті деңгейде ауыл әкімдерін таңдау бәсекелестігін күшейтеді деп санаймын. Өйткені ауылдарда жоғары білім талаптарынан өтпеген, құзыретті, тәжірибелі, белсенді халық сенім артатын адамдар көп. Сондай ақ ауыл әкімдерін сайлауда үгіт насихат кезеңінің ұзартылуы өзекті. Осыған байланысты оның мерзімдеріне түзету енгізу мүмкіндігін қарастырған жөн. Билік ауыл әкімдерін сайлап әлек болып жатқанда әкімдері бар. Қаралтының үстінде отырған Маңғаз Маңғыстаудың халқының қазір ұйқыға ашқан. Таңын мұнаймен атырып, кешін батырып отырған батыстағы ағайын шикізат таусылуға жақын деп дабыл қағады. Жұмыссыздық күнкөрістің нашарлауын болжаған маңғыстаулық белсенділер Тоқаевтан солтүстікке көшіруді сұрап отыр. Жобамен 2030-2035 жылдардан бастап Маңғыстаудағы мұнай өндіру көлемі күрт азая бастайды. Бұл кәсіби терминологиядағы анықталған алынатын деп бекітілетін мұнай өндірудің табиғи сарқылу процесі басталады деген сөз. Ертең немесе жақын болашақта мұнай өндіру көлемі азая бастаған кезде халықтың сөзсіз негізгі бөлігінде жұмыссыз қалу қаупі төнеді. Мәселені шешудің жолы ретінде кезең-кезеңмен солтүстікке қоныс аударудың бірыңғай кешенді бағдарламасын әзірлеуді ұсынамын. Солтүстік Қазақстанға көшірудің барлық жай-жапсарын білетін біздегі шенеуніктер бұл ұсынысты алдағы уақытта айта жатар. Бүгінде солтүстік жақта қандастар көп. Айтпақшы, президент қандастарға қатысты қаулы шыққан күнді атаулы күндер тізіміне қосуды ұсынды. 30 жылда 1,5 миллион қазақ отанына оралған. Келелі кеңесте мемлекет басшысы мемлекеттік әлеуметтік нысандарды жеке меншікке беруге тыйым салды. Алматыдағы 5 адамның өлімімен аяқталған қайғылы оқиғаны да ұмыт қалдырмай, оған түрткі болған қарыз алушы мен банк арасындағы міндеттерді айқындап берді. Сегодня 540 тысяч наших сограждан. Бүгін біздің 540 мың отандасымыздың 90 күннен асқан жалпы құны 354 миллиард теңгелік қарызы бар. Бұл бағытта қарыз алушылардың қаржылық секторға зиянсыз қарыз алуын қолдау үшін тиімді шешім қабылдау керек. Екінші деңгейлі банктердің кепілдік жұмсақ саясатын қамтамасыз етуін талап етіп, бағалау қызметінің жұмысын реттеу керек. Қарыз алушыға мәжбүрлі тәркілеуден бұрын 3 ай ішінде кепілге қойылған мүлікті сатуға мүмкіндік берілуі тиіс. Қарыз мүлік бағасының 15%-на жетпесе, ал қарыз мерзімі 6 айдан аспаса, тәркілеу дегенді мүлде қолданбау керек. Қазақстанда бала тәрбиелеп отырған жалғызбасты ата-аналарға қолдау көрсетілуі мүмкін. Яғни қашықтан жұмыс істеуге қысқартылған жұмыс режиміне ауысуға жағдай жасалмақ. Тіпті Тоқаев шетелдегі де кеңселерде балалар бөлмесін ашу керек деп есептейді. Мұны заң жүзінде қарастыруды президент шенеуніктерге қадап тапсырды. Гүлбағда Қайратқызы, Роман Асулов, КТК.